маған берген нығмет, маған берген сыйлық мен үшін үлкен бағалы нәрсе. Жалпы мен екі мамандықтың иесімін. Бірі мұнайшы, екіншісі араб ағылшын тілінің маманымын. Ән айтып таптым. Ол кезде ресторанға шақырды бір кісі. Осындай ақша төлеймін сіздерге деп. Өзі барғанбыз. Жақсы сөздерді айтуға тырысам, ағылшын тілінде көрмесе wonderful деген сөз жақсы көремін. It's wonderful. Жағымсыз әрекеттер. Ол барлық адам болады. Ол енді қалай берсін үйде, үй ішінде. Қалай айтсам болады, мақалалар аударамын араб тілінен, ағылшын тілінен. Үйде өзім үшін. Жалпы өнер жағынан білмеймін, барымды көрсетіп отырмын, өзім жасырмын. Жалпы үй жинағанды жақсы көремін, үйді тап тұйнақтай жинағанды. Малайзияның тамақтары, Малайзияның нелері, жемістері өте қызық, ішінде тропикалық қой. Бірақ бір қатты оны жеген жоқпын, деген дәмін таттым, түсінбейтін тамақтар. Жалпы кофені ұнатам, жиі күніне жиі ішіп тұрам, күнде ішем мен. Кофені шыны керек, күнде кофе ішем. Ешқашан берілме. Немесе мұғайыма, немесе артқа айтпа. Сол бірақ бір мағынада бар. Ең үлкен жетістігі мен үшін қиындық кезде өзіңнің бір музыка жағынан келгенде бір продукт шығарған, бір өнімін шығарғанда ол өнімін халыққа өтіп кетті ғой. Сол үлкен жетістік деп ойлаймын. Үркер тобының әншісі Айдос Сағат ағамыздың есімін жалпы манерсіндай өлең айтып берейін пародия ретінде. Ол кісінің айтқан қызық қой. Ботадай көзіңді сағындам. Сөйтіп неме айтады, сондай мен салалам. Жалпы қандай да бір өнер адам салалады, ол ұялуы мүмкін. Бірақ дамытса шығып кетеді. Мен оған күмәнім жоқ. Сүйікті әншілерімнің бірі Стив Уандердің әні бар. Overjoyed деген. Сол Overjoyed-ті кейде бір мұңайған кезде тыңдаймын негізі. Дәрігер болатын бедім білмеймін. Маған қызық сол дәрігер болған, халыққа қызмет жасаған. Сондай супер күш болса, онда мына неден айтсам болады, уақыттан уақытқа өтетін сондай бір ерекшелік болса, күшті болар еді.